қазалық жастар игі іске атсалысып жүрсе қызлордалық жасы өспірімдер топтық төбілеске қатысып көзге түсті оқиға 16 қазан күні кешкі уақытта орталық алаңда болған Әліметтік желіге тараған жазбада жастардың бір біріне аяусыз жұдырғы жасап жатқаны аңғар қиын емес патрульдік полиция қызметкерлері сол жерден бірнеше өспірімді ұстаған төбелеске қатысқандар арасында кәмелеттік жасқа толмаған балаларда бар қалалық полиция басқармасының мәліметіне сүйенсек дене жарақатын алып зардап шеккендер жоқ қазіргі уақытта осы іске байланысты сотқа тергеп тексеру басталды